Берлетін баспанадан өтінім саны 6 еседей артық. Бұл Шымкенттегі жұмыс істейтін жастарға берлетін баспанаға қатысты жағдай. Биыл қала әкімдігі 19-35 жас аралығындағы азаматтарды уақытша баспанамен қамту үшін 888 үй беруді жоспарлаған. Соған сәйкес өткен аптада онлайн түрде өтініш қабылданған болатын. Бар болғаны 48 сағаттың ішінде 5387 жас өтініш беріп үлгерген. Айтып өту керек, бұл баспаналар жастарға сатып алу құқығынсыз 3 жылға беріледі. Жалғалу құны үйдің көлеміне қарай 8-23 мың теңгенің аралығында. Қазір өтінім беру аяқталып, арнайы комиссия өтінімдерді саралауда. Өтініштерді қабылдау аяқталғаннан кейін басқармамен жаңағы тексеру жұмыстары жүргізіледі. Жаңа критерийлерге сай, сай емес. Содан кейін жаңағы бір жерде құжаттар кем немесе артық тапсырылған құжаттар болса, смспен 14-14 арқылы азаматтарға, өтінім берушілерге жаңағы хабарламалар жіберіледі. Қай жерде қандай жаңағы нелерді өзгерістер енгізу керек құжаттарында. Соларды өзгерістерді енгізеді, одан кейін олардың құжаттары қабылданады. Құжаттардың сәйкестігі расталған соң өтінім берушілердің отбасылық жағдайы, жалақысы, жұмыс өтіліне қарай бал беріледі. Сөйтіп жоғары ұпай жинағандар жаңа жылға дейін баспаналы болады. Жалпы биыл Шымкентте берілетін 888 пәтердің 60% отбасылы. Айтып өту керек, былтыр нақ осы бағдарламаға қатысып үй ала алмай қалған жастар өз наразылықтарын білдірген болатын. Ал биыл өтінім қабылдау кезінде де арнайы сайттың жұмысына қатысты біраз сын айтылды.